14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Жақында ғана елбасымыз халқымызға жыл сайынғы дәстүрлі жолдауын жолдап, келер жылы атқарылатын шараларды нақтылап берген маңызды құжатта қазақстандықтар республикалық телеарналардың тікелей эфир арқылы тыңдады. Жер-жерлерде талқыға түскен жолдау Шымкентте жаңа форматта түсіндірілді. Басқосуға қала активі, мәслихат депутаттары, құрылымдық басқарма басшылары, зиялы қауым өкілдері мен ардагерлер қатысты. Құрметті мәжіліске қатысушылар, елбасымыз нақты тапсырмалар берді. Сондықтан баяндамашыларға сол тапсырмалар бойынша жасалатын жұмыстарды қысқаша айтып өтуді ұсынамын. Сондықтан баяндама үшін регламентті 5 минут деп белгілеп алсақ. Жолдауда елбасымыз Қазақстанның одан әрі дамуы үшін негізгі 6 басымдықты айқындап берді. Кездесу барысында әлеуметті жұмыспен қамту, кәсіпкерлерге жаңа жұмыс орындарын ашуға көрсетілетін қолдау барысы талқыға түсті. 6 бағыттан тұратын жолдау қазақстандықтардың болашағын жарқын етуді көздейді. Шымкент билігінің ендігі мақсаты таяу келешекте аталған міндеттерді іске асыру, аудандарға бөлінетін қаражаттардың жеткілікті көлемі, қажетті шешімдерді жылдам қабылдау. Қазіргі таңда қаламызда бәсекеге қабілетті, сапалы өнім шығаратын кәсіпорындар көп. Ішкі нарықты импорттық үлесін азайту үшін отандық өнімдерді көбірек пайдалануға және мемлекет сатып алу барысында олардың үлесін 100%-ға жеткізуді ұсынамын. Осы мақсатта қалада индустриалдық картасы аясында жоспарланған бизнес жол картасы және арнайы экономикалық индустриалдық аймақтар барынша импорт алмастыру бағытталған кәсіпорындарды шоғырландыру қажет. Қала экономикасын өркендету үшін индустриалдық инновациялық даму, бизнес жол картасы, нұрлы жол және нұрлы жер қаланың 5 жылдық даму бағдарламасы іске асыруда. Бұл жаңадан тағайындалған басшыларға өз жауапкершілігін сезіну үшін оңтайлы. Азаматтардың әлеуметтік жағдайы мен қоғам дамуын жақсарту бойынша ауқымды міндеттер аз емес. Үшінші мегаполистегі миллион тұрғынның 413 мыңы еңбекке қабілетті, соның 391 мыңы жұмыспен қамтылған. Бұл ретте халық кірісінің деңгейін арттыру қажет. Келер жылдың 1-ші қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы 1,5 есеге ұлғаяды. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес экономиканың барлық секторларындағы ең төменгі жалақы мөлшері заңмен белгіленген ең төменгі жалақы мөлшерінен кем болмауы тиіс. Сол себепті бұл Шымкент қаласындағы жалпы бюджеттік мекемелерде оларға қарасты кәсіпорындарда жұмыс атқаратын 55 мыңға жуық қызметкерлердің өсуіне мүмкіндік береді. 14900 адам тұрақты жұмыста орналасып, бұл көрсеткіш 2017 жылдың 9 айын салыстырғанда 2,8 есеге өскен. 9722 отбасы немесе 48865 азамат 1 миллиард 932 миллион теңге жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмектерді көрсетілді. Жалпы Шымкент кәсіпкерлікті дамытуға қолайлы шаһар. Ол үшін бизнес өкілдеріне бірқатар жеңілдіктер жасалуы тиіс. Жаңадан жүзеге асатын 20 инновациялық жобаны орындау үшін 60 миллион теңге бөлінбек. Оның аясында қалада мыңдаған жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік бар. Кәсіпкерлердің мемлекеттік органдармен тікелей байланыста болдырмау мақсатында бизнес жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасына өзгерістер енгізілді бұрынғыдан. Атап айтқанда кәсіпкерлер өз жобаларын өткізу үшін өңірлік үйлестіру кеңесіне жүгінген болса, қазіргі таңда кәсіпкерлер тікелей даму қорына жүгіне шектеледі. Сонымен қатар әкімшілік кедергілер азайту мақсатында алдағы уақытта электронды құжат айналымына өткізу жұмыстары кеңінен жүргізілуде. Бұл өз кезегінде кәсіпкерлердің көлеңке экономикадан шығуына және қылмыстық қудалаудан қорғайды. Қала әкімі бұл ретте орта бизнеске жататын кәсіпорындар әлі көлеңкеде жұмыс істеп жатқанын, салық органдары мұнымен айналысуы тиістігін ескертті. Шымкент қаласы именно осындай сала біз үшін өте тиімді. Бірнеше кәсіпорындар, соның ішінде мынау орта бизнестің жататын кәсіпорындар әлі көлеңкеде жұмыс жасап жатыр. Сондықтан біздің қаламыздың бюджетіне түсетін қаражат жеткілікті емес. Шымкентте демографиялық өсім жоғары. Ең басты мәселе мектеп тапшылығы.
Биыл 7600 түлек мектеп бітірсе, 24000 бала бірінші сыныпқа барды. Соңғы 5 жылда оқушы саны 50000-ға артқан. Қаладағы 6 мектепте орын жетпей, оқушылар бөлек ғимараттарда оқып жатыр. Білім басқармасының басшысы Ағерке Абылайханның айтуынша, келер жылы Шымкентте 10 мектептің құрылысы басталады. Елбасымыз өзінің жолдауында айтты, жалпы республика бойынша бюджеттен 50 миллиард қаржы бөлінеді деп, біздің осы Шымкент қаласына да республикалық бюджеттен 10 мектепке қаражат бөліну көзделініп отыр. Ең басты маңызды елбасының айтқаны бұл педагог мәртебесі туралы заңы. Қай жерде болсын мұғалімді жұмсалынады, қай жерде болсын мұғалімдер аластырылады. Сондықтан педагог мәртебесі туралы заңда мұғалімнің нағыз функциялары, оның құзыретіне енетін мәселелерді анық айқындау көзделіп отыр. Негізгі мақсат бұл заңда көзделінетін ұстаз, мұғалім, білім берумен айналысуы тиіс. Біздің ата-аналарға көп түсіндірме жұмыс жүргізуіміз керек. Көп жағдайда біздегі баланың мамандық таңдау кезінде қай жерде грант бар, соған тапсырсам, ол мама, бала қызға ма, ол бала қызықпай ма, дипломды аламыз да, ол диплом әйтеуір тұрады, жұмысқа қызықпаймыз. Сондықтан біз баланың мамандығын дұрыс таңдата білуіміз керек. Біз әлде де, бізге елбасымыз алдымызға бақыт бағдар қойып берді ғой, бірақ әлде де біз ата-анамен біз жұмыс істеуіміз керек деп ойлаймын. Сондай-ақ жолдауды талқылау жиынында энергетика және коммуналды шаруашылық басқармасы басшысының жоспарлары тыңдалды. Халықтың коммуналды қызмет көрсету саласына сенімін арттыру, ашық болуын қамтамасыз ету жұмыстары қолға алынбақ. Шымкент қаласы тұрғындары 91.6%, яғни 917.8000 адам табиғи газбен қамтылған, 84.2000 адам қамтылмаған, ол 9 елді мекен. Бүгін таңда Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы тарапынан газ желілерін жаңғырту және тозу деңгейін төмендету мақсатында жаңғырту бағдарламасына сәйкес 18-19 жылдары 1.7 миллиард теңге, ал 20 жылдарға 2.3 миллиард теңгені газ құбырын ауыстыру жоспарлануда. Шымкенттің барлық тұрғыны жалпы алғанда ауыз сумен қамтамасыз етілген, алайда халықтың 46% ғана кәріз жүйесіне қосылыпты. Яғни тұрғындардың жартысы өзенге немесе аулаға суды төгетінін білдіреді. Бұл мегаполис стандарттарына сай емес. Біздің халық түсіну керек. Егер де біз магистралды канализацияның трубасын өткізіп берсек, әрбір үй өзіне сол трубаға врезка жасап, өзінің канализациясын жүргізіп алу керек. Ал біз қалай болып отыр? Біз канализацияны жүргізіп бердік. Анау кейіннен қосылған біраз ауыл мекендеріне. Енді айтады, бізге енді үйге шейін жеткізіп бер дейді. Ал біздің бюджет несіне жатпайды? Үйіне үйге шейін кіргізіп беру. Анау ауыз су, свет, газ, соның бәрі 100%-ға жету керек. Кәріз жүйесінде қазір қарау керек. Агроөнеркәсіп саласын дамытудағы талдау жұмыстарына сәйкес, қаланың ауыл шаруашылығы саласының басым бағыттары айқындалды. Еңбек өнімділігі және қайта өңделген ауыл шаруашылығы өнімін ұлғайту 2020 жылға қарай 2.5 есеге арттыру жоспарда. Ауыл шаруашылығы саласында ақылды адамдарды тартып, үздік тәжірибелерді енгізу көзделіп отыр. Бұл ретте Қазақстан Республика Ауыл шаруашылығы министрлігінің ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығымен бірлесе оңтүстік батыс мал және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институты базасында қаскелен агропаркі мамандарын тарта отырып агропарк құру жұмыстары жүргізілуде. Агропарк аясында демонстрациялық алаңдар, шоу-рум, машина тракторлық сервистік орталық, жылыжай кешенін құру, қарқынды бауларды отырғызу көзделуде. Ғабидолла Әбдірахымов бұл салаға да тоқталып, өз ұсынысын жеткізді. Біз агроиндустриялық жаңа зона ашуымыз қажет. Ол үшін біз жеріміз бар. Сол жерде бүкіл мынау Шымкент қаласында және де осы Түркістан облысында өндірілетін бүкіл ауыл шаруашылық өнімін қайтадан өнімдеп экспортқа шығару мәселесін қарастыру керек. Медицина саласы халықтың сұранысына әлі де толыққанды сай емес, жұмысты ширату керек. Ең бастысы мамандардың біліктілігін арттыру қажет. Қала әкімі денсаулық сақтау басқармасының басшысына отбасылық амбулаторияларды ұйымдастыру мәселесін қарауды тапсырды. Біреу ауырып қалса, толпой идем в эту больницу, там написано, врач работает с 10 до 12 по вторникам и четвергам. И все приходят 10. И сонымен сағат, 2 сағат, 3 сағат, очередьте отырады, бір-бірін жұқтыртады.
Нехта балалар, вот пойдите в любую больницу, там дети кричат, орут, там женщины между собой ругаются, почему ты в очередь зашла. Сон бәрін азайту үшін біз мынау бірінші этаж, бірінші қабаттарда жаңағы семейный врачебный амбулаторияларды, отбасылық амбулаторияларда көбейтуіміз керек. 2019 жылдан бастап барлық емханалар мен ауруханалар цифрлық жұмыс істеуге көшеді. Бір учаскелік дәрігердің халықты қамту деңгейін 2080 адамнан 1700-ге дейін қысқарту жоспарланып отыр. Цифрландыру ең сол мақсатында барлық медициналық ұйымдарда медициналық ақпараттық жүйе енгізілді. Денсаулық электрондық паспорттары 94%-ға толтырылған. 30 медициналық ұйымда медициналық құжаттар қағазсыз түрде жүргізілуде. Диспансерлік науқастарды дер кезінде қадағалау мақсатында 13 амбулаторлық емханалық ұйымда ауруларды емдеу ісін басқару бағдарламасы ендірілген. Қала әкімі аппаратының басшысы Еркеғали Әлімқұлов та электронды форматта қызмет көрсету қажеттілігі туралы айтты. Көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің 80% электронды түрде көрсету бойынша нақты мерзімдерді белгілесек деген ұсыныс бар және осы туралы арнайы жоспар бекітуді ұсынамын. Сонымен қатар шенеунік пен тұрғындар арасында тікелей байланысты азайту үшін барлық ақпарат алуды цифрландыруға көшіру бойынша нақты индикаторлар белгілеуді ұсынамын. Жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы Қуатжан Жұматаевтың жоспары көп. Алдағы жылы Қонаев даңғылының құрылысы мен айналма жолдарды қайта жаңарту жұмыстары басталады. 1265 шақырым, 43.9%, топырақ жолдар 111 шақырымды құрады. Бүгінгі таңда ішкі орам көшелерді 350 көшелерге жөндеуге 20 миллиард 700 миллион теңгеге сметалық есептер дайындалды. Сонымен қатар қалалық көлік инфрақұрылымын дамыту мақсатында республикалық бюджеттен 19 миллиард теңгеге ұсыныс енгізілді. Тиісті министрліктермен жұмыс атқарылды. Қатысушылар жолдаудағы барлық салаға қатыстыны талқылады. 7-20-25 бағдарламасын іске асыру бойынша баспана мәселесі басты назарда. 18 жылдың 3-ші 42 күні Шымкент қаласы әкімдігі мен баспана ипотекалық ұйымы арасында 7-20-25 әрбір отбасына баспана алудың жаңа мүмкіндіктерін беру ипотекалық тұрғын үйді кредиттеу бағдарламасын іске асыру бойынша меморандум жасалды. Шымкент қаласының тұрғындарына берілетін пәтер бағасын алғашқы жарнасын 50% жергілікті бюджет есебінен нақты көмек көрсету туралы 18 жылдың 3-ші 42 күні шешім қабылданып жарияланды. Осы шешім негізінде ұстаздар күніне орай жергілікті атқарушы органда тұрғын үй кезегінде тұрған Шымкент қаласының білім беру мекемелерінің 19 мұғаліміне арнайы тұрғын үй сертификаттары тапсырылатын болады. Астана, Алматы мен Маңғыстау облысы қатысушылар саны жағынан көш басында тұр. Ал Шымкентте 38 өтінім мақұлданған. Яғни бағдарламаның орындалу көрсеткіші өте төмен деңгейде. Ғабидолла Рахматоллаұлы осы мәселені де қозғай кетті. Бізде қанша 30 мыңнан астам қала тұрғындары жаңа кезекте. Енді президент айтты ғой, бұдан бұлай кезек болмайды. Бәрін тек қана осы бағдарламалар арқылы қамтылатын болады. Сонымен қатар біз баспанамен келістік, 20%-ын, 10%-ын субсидия қалайық деп, жартысын. Соның бәрін насихат жасап, халықпен сөйлесу керек. Сондай-ақ жастар мен отбасы институтын кешенді қолдауға бағытталған 2020 жылдарға дейінгі іс-шаралар жоспары бекітілген. Келесі жылы жас отбасыларға семинарлар, психологиялық көмектер көрсетіледі. Екінші жобамыз бас прокуратурамен бірлесіп, тұрмыстық зорлық-зомбылықсыз Қазақстан пилотты жобасын іске асырыламыз. Жоба аясында аумақты дамыту бағдарламасының тұрмыстық зомбылықпен күрес индикаторы енгізіліп, ведомствоаралық өзара әрекеттесу алгоритмі әзірленетін болады. Жалпы Шымкентте жолдауды іске асыру бойынша негізгі атқарылатын жұмыстар жоспары түзіліп, нақты іс-шаралар қолға алынбақ. Қалалық және аудандық насихаттық топтар құрылып, өткізілетін іс-шаралардың кестесі бекітіледі. Халық бүгін аталған тапсырмалардың орындалуын күтпеуі керек, атқарылған жұмыстың нәтижесін көруі керек.